Қазір сіздермен күнделік кезеттегі рекламаларды кетірумен айналысамыз. Тек қана күнделік кезет емес, бар браузердағы барлық шығатын рекламаларды жоюға тырысамыз. Ең алдымен бізге оны қарапайым бір-ақ әдіс керек. Ол үшін біз поискқа AMD блок деп жазсақ, бізге бірінші шыққан ABD блок лучший блокировщик рекламы. Осыған кіреміз. Интернет-магазин Chrome'нан установить дейміз. Және установить расширение. Яғни бұл расширение бізде браузердағы барлық рекламаларды установлен қазір тоқтатады. Әр браузерға жеке-жеке басу қажет. ABD блок, яғни әр браузерға жеке-жеке орнатамыз. Егер сіздер Яндексті қолдансаңыздар, Яндекске, егер де Chrome'ды қолдансаңыздар, Chrome'ға орнатуға болады. Операға да, Mozilla'ға да, сол сияқты барлық браузерларға орнатсақ болады. Орнатылды. Енді обновить етеміз. Енді қарасақ, төбесінде бізде реклама жоқ. Дәл сондай қарасаңыздар, төбесінде реклама жоғалды. Яғни бізге кедергі келтірмейді.